Қазақстандағы президенттік сайлауға голландықтар да асқан қызығушылық танытып отыр. Осыны ескерген еліміздің Нидерландтағы елшісі Мағжан Ілиясов мемлекеттік органдар халықаралық ұйымдар мен бақ өкілдеріне арнайы бас қосу ұйымдастырып, саяси науқанның мән-жайын және оны өткізу ережелерін түсіндірді. Журналистер мен халықаралық бақылаушыларды сайлауға аккредитациялау тәртібін айтып берді. Елдеріңіздегі соңғы науқанға байланысты тың ақпарат беріп, еркін пікір алмасуға мүмкіндік жасағандарыңыз үшін алғысым шексіз. Президенттік сайлауға санаулы күндер қалды, дайындық қызу жүріп жатыр. Барлық кандидаттарға сәттілік тілеймін және сайлауда сәтті өтет деген сенімдемін. Бұл елдеріңіздің игілігі үшін жасалып жатқан жаңа өзгерістердің бастауы деп білемін.